Сау саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Таңда жазылған өлеңімді оқып берейін. Сөз құдірет, сөз жүйрік, сыйлап сөйле халқыңды. Ақыл ойың парасат, жол көрсетер әркімге. Асыл сөздің киесі жүрекке қуат береді. Өмірге ынтық сезіммен биікке әркез жетелер. Батырлық рухы оянар, тауып айтсаң әсер сөз. Мықтылар әркез жол табар, қиын қыстау кезеңде. Батыл сөйле ынтаңмен, сабақ болар басқаға. Сөйлей білсең сабырмен, әсемдік тарар әр жаққа. Сөз әрқашан биікте, жеңе білген бәрінде. Асыл сөзді маржандай анық сөйле сабырмен. Сау саламатта болыңыздар, күндеріңіз сәтті, әдемі күндеріңіз көп болсын.